Қарағандыда ветеринарлар базарға ауылдан әкелген мал етін жаппай тексеруге шықты. Тәртіп сақшыларын ерткен олар төрт түліктің арнайы қасапханада сойылып, ұрлыққа қатысы жоқтығын және малдың сау болғанын анықтап жүр. Мал ұрлығы деген бар, жаңағы өлген малдардың жаңағы алып келу деген бір сыбыс болды. Енді ашындыққа жанаспайды, бірақ сонда да біздің жұмысымыз жаңағы соны тексеріп, рейд жасап, жаңағы анықтау болып табылады. Сатылатын мал етіне қатысты қолдарынайы анықтама болуы шарт, ол құжат болмаса 74 000 теңге айыппұл арқалайды. Жазалы болғандардың қатарында құспен қой ешкі етін сатып жатқандар жоқ, ал ірі қарасының етін саудалағандардың көбісінің рұқсат қағазы болмай жатыр. Ауылдан етін арқалап келген шаруалар бұған өкпелі. Анықтама алуға барлық жағдай жасалса, тәртіптен жалтармай жүруші едік дейді. Ветеринарлық бекеттен қағаз алу үшін ауылдан аудан орталығына бару керек. Ал сауда қызатын демалыс күндері ол мекемелер мүлдем жұмыс істемейді. Ал қасапхана ауыл тұрмақ аудан орталықтарында жоқтығын айтады. Сондықтан айыппұл салмас бұрын осы мәселелерді шешіп берсін деген талап қойып отыр. Мал әкеле жатқанда қағаз жағы проблема. Қағаз жағы өмірі акиматтан, акимат ветеринарный отдел ғой, ветеринарный отдел убойный цех, убойный цех ауылда жоқ ол ешқай жерде. Басқа районға қашықты жерге бару керек. Ол жерге барсын не справка жоқ, ол жерге барсын не ветеринарный жоқ. Сосын малын сояды да келеді, сосын жолда базарға алып келген, сосын штраф салынады.